تاریخ آغای Сәлем достар! Осы видеоны көріп отырғандардың арасында наймандар мен қоңыраттар болса, тез етіп комментарий бөліміне кіріп, жазып кетіңіздер. Ал бүгінгі тақырып сіздерге байланысты болады. Біз бастаймыз. Орманбет би қайтыс болған соң Ноғай ордасынан көптеген топтары олардан бөлініп Қазақ хандығының құрамына кірді. Осы уақытқа дейін Қазақ хандығының құрамына кіші жүздің аз бөлігі, ал ұлы мен орта жүздің барлық дерлік рулары жиналды. Наймандар мен қоңыраттардың біраз бөлігі әлі де кірмеген еді. Мұхамеджан Тынышбай Қырғыз қазақтар тарихы атты еңбегінде наймандар мен қоңыраттар сияқты тайпалардың қазақтарға қалай қосылғаны туралы әңгімелейді. Оның нұсқасына сәйкес, мұның бәрі тәуекел мен есім хандары кезінде. Дәлірек айтсақ, қазақтың Мавераннахрды жаулап алуы кезінде болған. Шайбанилер әулеті әлсіреген сәттен бастап ағайынды тәуекел мен есім өздерінің әйгілі Орта Азия жорығын ұйымдастырды. Ташкенттегі Ферғананы және Самарқандты басып алып тәуекел өз әскерлерін Бұхараға апарады. Ал оның ағасы есім Самарқандта аз адамдармен қалады. Алайда қарсыластың лайықты тойтарысына тап болған тәуекел әскерлері Бұхара қоршауында жеңіліске ұшырайды. Осы қиын жағдайда аштарханиттер Бұхара қоршауын қайтарып алып, Самарқандқа өздері қайта орналасады. Шайқас нәтижесінде тәуекел қаза тауып, хан есім болады. 1612 жылы қазақтар шегінуге мәжбүр болды, өйткені Бакидің інісі Мұхаммед сондай-ақ Бұхараның жаңа ханы Иманқұли Ташкентті біраз уақыт басып алып, солтүстікке қарай ілгерілей бастайды. Өзбекстанның қазіргі астанасы қазақтар мен өзбектер арасындағы қанды шайқастардың сахнасына айналуда. Бірқатар сәтсіздіктерден кейін 1621 жылы Иманқұли қазақтардан кезекті жеңіліске ұшырайды. Содан кейін өзінің әскери жорығын аяқтауға шешім қабылдады. Есім Бұхараны басып алу идеясынан бас тартады. Наймандар сол жылдары Хиуа хандығында тұрып, 1625 жылы көптеген шабуылдардан аман қалып, содан кейін олар қазақтарға көшуді бастайды. Бастапқыда ұлы жүзге қоныстанған наймандар бүгінде орта жүз аумағында тұрады. Қоңыраттарда Хивада, содан кейін Бұхарада тұрып, 18-ші ғасырдың ортасында Қазақ хандығына келіп, орта жүзге қоныстанады. Достар, видеоны таныстарыңызға, достарыңа жіберіңіздер. Тағы да қызықты мақалалар оқыңыз келсе, әдеттегіндей e-history.kz сайтына кіріп, басқа да қызықты мақалаларды таба аласыздар. Біз осымен аяқтаймыз. Тарих ағай.